30 күн ойын, 40 күн той. Көп түрікке ортақ мейрам көктем мерекесі шайлы осылай деуге болады. Наурыз тойы ежелгі салт бойынша бір айдан артық тойланы декен. Өскемендіктерде бұл дәстүрді қайта жаңғыртып жалғастыруда. Арна тілшілері көңілді думаның ортасында болып қайтты. Аблакетка ақшам аудандағы номер 14-ші мектептің есік алдында ерекше той. Жиналған жұрт аса көңілді. Күн мен түннің теңелуі қазақтың төл жаңа жылы тойлануда. Шараға мұрындық болған сол маңның тұрғындары мен мектеп әкімшілігі, түрлі компаниялар мен облыстық қылмыстық атқару жүйесінің мамандары. Айта кетейік, мұндай шара жылдан жылға жақсы өткізіліп келеді. Биыл да өскемендіктер қалыс қалмады. Көбесі сөгілмеген қармен созылған қыс бұл шаттықта қуанышқа толы керемет мейрамды еш ұмыттыра алмайды. Халықтан алғанда айтылғандай, құстың күші қанатында, халықтың күші бірлікте. Сондықтан бүгін үлкен бір отбасыдай болған аблакеткалықтарға да алғыс айтамын. Бүгінгі күн мен дәстүр сабақтастығы да көрініс тапты. Жастар алтыбақан теуіп, балуандар белдесті, балалар асық атып жарысты. Байырғы қазақтың тұрмысымен таныстыру үшін көрме де қойылған. Мөлтек ауданында өтті жатқан себебі осы халықтың қуанышқа бөленіп, ауыр міндеттен құтылғаннан бері өстіп, той тойлайық деген ниетімізбен жасап жатырмыз. Спонсорлардың барлығына көптен көп рахмет айтамын демеушілерге. Наурыз құтты болсын, денсаулықтарың мықты болып, әрқашанда білімді, білікті жастарды тәрбиелеп жатқандарыңыз, еңбектеріңіз жансын, ел іргесі аман болып, біз әрқашанда осы мейрамдарда, аманшылықта жолыға берейік. Думанға жиналғандар мұндай шараның жылда ұйымдастырылғанын қалайды. Болашақта бұдан да үлкен салтанаттығы өткізуге ниетті. Медет Жұмабай, Данияр Қайратұлы, Елнұр Нұрайқанов, Алтай ақпарат.